Шымкенттік есірткімен күресушілер жастарды салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Полицейлер ұйымдастырған жиынға 800-ден аса студент қатысты. Жастар арасында нашақорлықтың алдын алуды насихаттаған тәртіп сақшылары есірткімен байланысты қылмыстар үшін заңмен қарастырылған жауапкершілікті түсіндірді. Кездесу барысында студенттердің құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында арнайы бейнероликтер және кинологиялық қызмет орталығының қызметтік іздестіру иттерінің мүмкіндіктері көрсетілді. Шара соңында жастар құқық бұзушылықтың алдын алуға байланысты өздерінің ой-пікірлерін жеткізіп, ұсыныстарын ортаға салды.